Биыл қалаға қарасты Сабалақ саяжайы мен Қызыл Өзек және Ақжарма ауылдық округтерін көгілдір отынмен қамту көзделіп отыр. Ал келер жылы Бірқазан елді мекеніне табиғи газ жеткізілмек. Осылайша облыс орталығының тұрғындарын толғандырған мәселе бірер жылдың бедерінде толыққанды шешіледі. Бұл туралы қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында айтылып, қаржы бөлу жайы талқыланды. Бүгінде Қызылорда қаласының бюджеті 93 миллиард 600 миллион теңгеден асып жығылады. Бұл шағын шаһар үшін қомақты қаржы. Сондықтан облыс орталығымен қатар қала қарасты елді мекендердегі қордаланған мәселелер де оңтайлы шешілуде. Шыны керек көптің бірінші сұрауы көгілдір отынның жайы. Алдыңғы жылы Ақсуат ауылдық округі газбен қамтылса, былтыр қосшыңыраулық тұрғындардың көптен күткен тілеуі орындалды. Ал енді алдағы 2 жылда Қызылөзек және Ақжарма ауылдық округтері мен Сабалақ саяжайына газ жеткізілмек. Бұл жобалар бойынша жоба сметалық құжаттамалар әзірленіп, мемлекеттік сараптамадан қорытындысын алу күтілуде. Енді қазір таңда Ақжарма ауылдық округі Баймұрат ауылының газына қазір не берілді, конкурс берілді. Сосын Сабалақ саяжайының енді өздеріңіз білесіздер, ол 3 неге бөлінген, 3 жоба болып, общо 3 миллиардты құрап отыр. Оған байланысты қазір таңда конкурс жарияланып қойылды. Кезекті сессияда коммуналдық саланың мұнан өзге де кем-кетіктері айтылып, қаржы бөлу тетіктері сараланды. Биыл қалада 21 көпқабатты тұрғын үйге қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ 187 тұрғын үй орталықтандырылған ыстық су жүйесіне қосылады. Ауқымды жобаға 11 миллиард теңге қаржы қаралған. Тозығы жеткен электр желілерін жаңғырту да назарда. Бұл ретте әзірге 10 жоба жүзеге асырылмақ. Мәслихат депутаттары байырқал бастамаларға бәрекелді десіп, бірқатар ұсыныс пікірлерін ортаға салды. Аяқ суға байланысты қазір таңда бізде мәселе бар. Ана халық өздері заңсыз қоршап алған, көміп алып, көміп тастаған жерлерді, соларды біз қазір картасын дайындап отырмыз. Соларды аштыртатын боламыз. Енді ол дұрыс айтып отқаныңыз. Кейбір жерлерде арыққа су барады, бірақ аяғына дейін бармай жатыр. Оларды да барынша енді жұмыс жасап отырмыз енді ашуға. Коммуналдық саладағы кемкетікті зерделеу мақсатында қалалық мәслихат жанынан арнайы комиссия құрылған. Жиында сол топтың анықтаған дәлелдемелері ұсынылды. Әсіресе облыс орталығын көгалдандыру ісі баяу. Мұны бірізге түсіру үшін арнайы Жасыл Қызылорда мекемесі құрылған болатын. Бірақ бұдан іс өнген жоқ. Бұрынғы халге жетудің өзі мұңға айналды дейді депутаттар. Шаһар басшысы сессия барысында айтылған ескертпелер назарға алынатынын айтып, әлеуметтік мәселелер кезең-кезеңмен шешілетінін жеткізді. Елжас Әбілда, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.